Армағайын, біз бүгін мазмұнын баяндайтын шығарманың авторы қазақтың кемеңгер жазушысы Мұхтар Әуезов. Қараш қараш оқиғасы. Бұл Тұрар Рысқұловтың әкесі, Рысқұлдың басынан кешкен оқиғаларын суреттейтін реалистік туынды. Қайран тектімай, алпамсадай арысым едің, қамбақтай жеп жеңіл боп қаусап қалғаның ау. Қолыма салмағың білінсеші деп, ауру жігітті қолына көтерген ағасы енді төсекті жайғап салған әйелі қатшаның қасына алып келді. Аға мен жеңге оның жүзіне қатар үңілгенде ер арыса әруақ деп зорға ғана басын езегендей белгі етті. Әңгіме осылай басталады. Тірі әруақ боп төсекке таңылып жатқан жігіт кім? Ағасы алпамсадай дегеніне қарағанда өзі демігіп әрен үн қатқандағы сөзі әлгіндей болғанда бұл бір батыр шығар. Оқырманға ә дегенде осындай ой келуі мүмкін. Иә, текті ұл намысты қолдан бермес текті ұлы еді. Жас балаша қолына көтеріп төсекке жатқызып жүрген туған ағасы бақты ұл. Олар неге мұндай күйге ұшырады? Енді соны тарқатып айтып көрелік. Бақтығұл мен Тектіғұлдың арасы 6 жас. Ел ішіне келген қалың сүзектен әке мен шешеден бірдей айырылғанда үлкені 16-да, кішісі 10 жаста еді. Сонда ағасы інісін жетелеп, ол жүрмей шаршаған кезде арқалап алып, нағашы дейтін жұртқа қарай жол тартқан. Содан кейін көтеріп тұрғаны осы екен. Балуан денелі қара мұртты Бақтығұл сол бір шақты күрсіне еске алып, інісінің жанына жақындап отырды. Нағашы дегенді іздеп барып, бұлар жиен боп жетіскен жоқты. Қозбақ ауылы деген Бүрген болысындағы малды басты жуан ауылға екі бірдей малай болып, өзі қой бақты 10 жасар інісі қозыға салынды. Содан міне тап былтырғы өткен күзге дейін табандатқан 20 жыл бойында Бақтығұл да, Тектіғұл да Қозбақ ауылының кенжесі Сәлмен дейтін Сотқар байдың малайы болды, деп жалғайды әңгімен автор. Табан аудармай 10 жыл қызмет еткеннен кейін Бақтығұлға малайдың қызы Қатжаны әпереді де, Тектіғұл 30 жасқа келсе де бас құрай алмай жүреді. Себебі бұлар көшпелі елдің малай алатын кесікті дағдылы пәлен қой, пәлен киіммен есеп жасап, есесін алуды білген емес. Осылайша бай ауылы кемсітіп, Қосқұл деп атайтын ағайынды жігіттер Сәлменнің айтағымен барымтаға да барып жүрді. Ол өзі бір адал малын өсіріп қана байымаған, барымтамен әл жеткендікпен тартып алумен де мал басын көбейткен қорқау бай еді. Қош сонымен бір күні Бақтығұл жылқы еріп келсе әйелі қатша дауыс салып жылап отыр. Сәлменбай Тектіғұлды боранда ығып кеткен қойды тез қайыруға жұмсаған екен. Үстіндегі шекпенім жыртық. 10 жыл малыңды баққанда бір жібі түзу киім бермедің дегені үшін оны әуелі балағаттап, артынан 5 жігітке тепкілетеді. Қара түнде қаскөй дауылға лыпасыз саламын деп далаға айдап жібереді. Мұны естіген Бақтығұл аттан түспестен бірден інісін іздеуге шығады, бірақ таба алмайды. Сөйтіп жүргенде жылқы қараусыз қалады. Таң алдында өлім аузында жатқан жерінен әрең тауып атына мінгестіріп үйіне әкеледі. Жылқы босып далаға қашып жоғалған. Бұл жолы Бақтығұлдың да етіне таяқ тиеді. Малың жанының садағасы деген Бақтығұл қайратына мініп Қараша үйін жығып, қатын баласы мен әл үстіндегі інісін алып Сәлмен ауылына көшіп кетеді. Алтай қыс айналдырған ажал көктемнің алғашқы шуақты күні Тектіғұлды ақыры алып тынды. Ағасының 40 күнге дейін көз жасы тыйылмады. Арыстандай арысының өлер алдындағы кегім кетті деген сөзі оған маза бермеді. Әңгіменің екінші бөлімінде боз атына мінген Бақтығұл түн жамылып барымтаға аттанады. Осылайша екі күн жортқан жолаушы
үйірлі жылқының үстінен дөп түседі. Басқа емес, дәл өзі іздеген қас жауы Сәлменнің жылқысы екенін Бақтығұл жылқышысынан таниды. Ол бір қоқайған бойы болмаса, ешқашан ұрымен бетпе-бет кеп, сойыл сілтеп көрмеген Қоқан атты жуас жылқышы болатын. Қоқанды қамшымен бір салып қап, жылқышынан көк биеге бұғалықсап, жетегіне алған Бақтығұл жол жөнекей аттандап артынан қуған Жамантай деген жылқышыны да қарағұстан ұрып атынан аударып кетеді. Қалған жылқышылар құр айқайлағаны болмаса, мұның шанына да ілесе алмай қалады. Жазушы бұл сәтті жабылған көп иттің тобынан жұлқынып, аман сытылып шыққан көк жалдай болып, өз-өзінен дүрдейіп, бүлкілдетіп жорта берді деп суреттейді. Жыртық үйдің ішінде жыртық киімді жүдеу жүзді қатша балаларына шай қайнатып отыр екен. Сүзден келген еріне үмітпен қарап, жылы шыраймен қарсы алды. Әкелерімен бірге бұл үйге де жан кіргендей болды. Үш бала, үлкені 10 жаста, ортаншысы 5-те, ал кішісі әлі емшекте. Бұл шайыңды бер, жұмыс бар деген ерінің сөзіне емексіп, көңілденген қатша кебежені ақтарып, ескі қарыннан сақтаған сары майын да шығарып, күйеуіне шай берді. Бақтығұл 3-4 кесе шай ішіп, қайтадан киініп түрегелді. Үй ішіне әрдайым көп сөйлемей, сырт жаңалығын бірақ әкелетін тұйық мінезі барды. Сол күні қас қарайғанша Бақтығұл мен қатша боз биені жайратып салып жәукемдеп алды. Ерінің неше күннен бері аш екенін білген әйел тас түбіне сыздықтатып от жағып май тыққан көк бауырды бірнеше кесек етті шоққа тастап пісіріп те берді. Ұйқы арсыз, күлкі арсыз, тамақ арсыз демей ме? Түтіннен біреу сезіктенер деп күдіктенсе де, аштық ар жағын ойлатпады. Ымырт жабылғанда екеуі бір қабетті арқалап үйге келді. Қалғанын қора іспетті жақпар тастың арасына жасырды. Қатша қазан көтеріп, балалар қайнап жатқан жасеттің есінен көңілденіп, Бақтығұл қанша күннен бергі ауыртпалықты артқа тастап қалғып кеткен тұста сыртта шәу етіп үйдіреді. Бұдан кейінгі жағдайды жазушы былайша жеткізеді. Үй іші есін жиғанша аттылар жапырлап түсе-түсе қалып алды үйге кіре бастады. Түстері суық. Енді аңғарса Қозбақ ауылының жігіттері. Сырт ажар, сызданған жүздерінен өңшең нығыз, асқақ, содыр топтай. Әлдекімге өздері тізесін батырып зорлық қылмаса, ұлы өңірдің бірде-бір қазағы өз бетімен бұл топқа келіп соқты қалмастай. Сәлмен содырларымен бірге үйді тінтіп, қазандағы етті табаққа төңкеріп, үздігіп аш отырған балаларға бір жапырақта бұйырт бастан жеп алады да, Бақтығұлды үй ішінің көз алдында жабылып соққыға жығады. Ол басы жарылып, есінен танып жатқанда қатшаны да ұрып соғып, тас қораға жасырған боз биенің еті мен терісін тауып, алып кетеді. Бақтығұлды әуелде өлтірдік пе деп ойлап, кеудесінде жаны бар екенін көргенде Сәлмен, ағам сәттің болыстығы рас болса, мөрін бастырып, осы келген 10 кісіні куә қып, түртәкөлдеп, Бақтығұлға абақты кескісемін, жер аударам, итжеккенге жіберіп, сонда шірітем дейді. Қорғансыз басын түндегі дұспандар ең аяғы абақтыға шейінде аямай апаратын ойлағанды, Бақтығұл дүние тірліктің барлығын талақ еткендей, мұншалық қорлыққа жеткізді ау. Жалғыз рет тұяқ серіпкен қарсылығым, панасыздың көрері осындай итшілік күн болмай не болушы еді. Барыңды беріп құл болсаң да, кешегі Сәлмен айтқан кеселден сақтап қалар біреудің қолтығына кірмесіне лаж жоқ деген. Осылайша жалғыз аты мен қорадағы қызыл сиырын кешегі содырлар боз биенің айып қиыбы деп айдап кеткен соң жаяу қалған Бақтығұлдың жақын маңдағы жақындарының малына қосып қойған жиренің мінбесіне амалы қалмады. Бақтығұл шеті мылтықты оқтап алып сайды өрлеп тауға шықты. Әшейінде
бала шағасына талғажу қылайын деп аңға шыққанда алдырмайтын арқарды сәті түсіп атып алды да ауыр құлжаның етін атына өңгеріп жаяу жетектеп етектегі қыстауға түсті. Бет алғаны Жараспай болыстың ауылы. Жараспай болыс қана емес, бай әрі ер мықты деген аты болатын. Бақты ол енді содан пана іздеп көрмекке бел буды. Қанжығасындағы құлжаны болыстың бәйбішесіне атады. Жараспай Қозбақ ауылымен ежелден жау болатын. Бақты олды үйіне кіргізіп, төрге шығарып, қадірлі қонағында етіп күтті. Ас үстінде Бақты ол сәлменнен көрген қорлығын айтып, жер тарқатты. Бәйбішеге дейін сөзге араласып, бәрі мұның шектен тыс әділетсіздік екенін құптады. Сәрсенбей деген үлкен ақсақал сөз алып, Бақтығұл, сен өзің жақсы ниетпен келген екенсің. Енді сөзді қысқартта, тек мына болыстың етегінен ұста. Бұған сендей анық пысық жігіт, атқан оқ, шапқан қылыш болуға жарайтын оты бар жолдас керек. Осы Жәкеңе іні бол да, мына Жанғазыға аға бол, Қозбақтағы кекті тіпті өз қолыңмен де алысармыз әлі деді. Келесі күні болыспен Бақтығұл оңаша тілдесіп, бірі Қозбақтағы кегін әперіп, панасына алуға, екіншісі өлі өлгенше қызмет етіп, жолдас болуға уағдаласты. Солайша арада бір жыл сырғып өтті. Бақтығұлдың отбасы үшін жайлы жыл болды. Алақандай жерге салған егіні бітік шықты. Болыстың тапсырмасымен қала мен даланы аралап жүріп, тері терсек жинап, кішігірім саудамен айналысты. Әйелі қатшада болыс үйінің шаруасына қолғабыс жасап, өзінің бала шағасының киімін бүтіндеп алды. Баласы Сейіт ауыл мектебіне барды. Қаңтар айында партия сайлауы өтетін болды. Қатар отырған болыстардың жерге таласып, бір-бірін аяқтан шалып қалуға тырысатын мезгілі осы еді. Жараспайға Қозбақ қанша жала жапса да, ол ылғи сытылып шыға берді. Ақыры шалқарлықтар бірінші бастап, мұның біраз малына ауыз салды. Жараспай жігіттерінің басын жинап, Бақтығұлды қолбасшы сайлап, оларды Сәтпен Сәлменнің бір үйір жылқысын айдап әкелуге аттандырды. Мұны ұрлық емес, барымта деп атады. Бақтығұл бастапқыда қашқақтағанмен сын сағаты келгенін айтып, бәрі жан жақтан бастырмалата берді. Алатынымыз өзге емес, өз малымыз. Сенің де кек қайтаратын кезің келді. Ештеңеден қорықпа. Бәледен өзіміз арашалап аламыз десті. Міне осыдан кейін барымтаның түр-түрі басталып, бір жылға дейін ел іші тыншымады. Бақтығұл әрине айдап келген малының қызығын өзі көрген жоқ. Оны Жараспай болыс басқа адамдары арқылы сатып, жоқ қылып отырды. Бір-бірінің үстінен арыз жазып, көп қазақтың ұлардай шулағаны Ақпатша өкіметі үшін тиімсіз еді. Ақыры ел іші тыншымаса, ұрлық қорлық тоқтамаса, бәрін болыстықтан кетіп, жер аударыласындар деген үкім келді. Болыс болды мінекей деп, Абай жырлағандай, көп шығынмен әрең қол жеткізген биліктен кім айрылғысы келеді. Көк қасқа сойып, жиын өткізіп, қарталы бай болыстар қайта табысты. Араларыңнан 20 ұрыны белгілеп, Абақтыға өткізесіндер деген бұйрыққа сай, Жараспай да өзі алған малды Бақтығұлға жауып, бір күнде теріс айналып шыға келді. Осыдан кейін Бақтығұл тау үшін паналаған қашқынға айналды. Бастапқыда Абақты дегенді ойласа жалмауыз кеп, жанын алардай сезілетін. Алғашқы 15 күнде бірдекілі сенімді кедей достарының үйіне кеп, түнеп, тек күндіз тауға кетіп қалып, аң аулап жүрді. Бір күні ағысы қатты тау өзені талғарды бойлап кетіп бара жатқан жерінен қуғыншылар алды артын қоршап алып, амалсыз суға секіреді. Сол жерде жалғыз серігі астындағы жирен аты мерт болады. Долданған тау өзені ештеңеге қарамастан ағызып, әудем жерге апарып тастайды. Қуғыншылар бұдан көз жазып қалады. Әбүйір болғанда мойнына асқан мылтығына су тиіп, бүлінбеген екен.
Сол кезде бақтығылға өлім деген қорқынышты емес екен ғой деген ой келді. Кедей досы Қатубайды болыс ауылына жіберіп, хабар алған бақтығыл Сәлменнің жас тоқалы қалышты ұзатып әкелетін күнін күтіп жатты. Сол күні өз еліне қашқын болған, ұлыққа барса әділдік таппаған, жауыз дүниенің қорлығы әбден өткен, дәрменсіз жанның қарғыс оғы күрсетті. Қараш-қараш шатқалында. Одан кейінгі көңіл күйін автордың дәл өзіндей жеткізе алмаспыз. Денесі талай заманнан тұқыртып, басып жүрген дертпен ызадан бір сәттің ішінде құлан таза сауығып, айыққандай болды. Сергіп, көтеріліп, ойнақшығандай, Жолшыбай кез келген өзін танымайтын бір жалғыз аттыға, мен бүгін бір бұғы атып келемін деп, мұрт астынан нығыз жымиып өте берді дейді ол. Бақтығұл абақты да, Жарасбай өлген соң қаланың ұлығы да, Жаныстың жуаны да жабыла соңына түскен. Және өзі де енді бойсалық қашпады. Сонымен қараш оқиғасынан аз күн өткенде қуғыншылар мұны ұстап алған. Бірақ Бақтығұл оншалық сынған жоқ. Баяғы қорқып, құбыжық көріп жүрген абақтысына бұл күнде бойы әбден үйреніп алды. Артындағы жаулары мұның үй үшін қайыршы қылып қаңғыртып жіберген соң, абақты ұлығына тіленіп, сейітті қасына алған. Қатша кіші балаларымен қаладағы бір байдың үйіне жалданып, қызметкер болып жүр. Жетімсіреп қарайтын момын жүзді жүдеу сейіт, абақтыда отырған орыс қазақтың жөні түзу адамдарының бәріне жақты. Бәрі де сүйкімді көріп, маңдайынан сипап, аз күнде көп ортасындағы бала сияқтандырып әкетіп бара жатты. Афанасий Федотович дейтін бір жаста орыс адамы қағаз тапқызып алып, мұны оқыта бастады. Бірақ жасынан әке-шешеден ішкі сыры бөлек болып өскен момын бала көп сөйлеп ашылмайды. Кей уақыт үндемей отырып-отырып себепсіз жылайды. Қағазға көп қадалады. Әкесін болыс ауылы ұстап әкетіпті деген хабардан шешесі жылап, шошынып тұрып, сорлы әкеңді өлтіріп жатыр, сорлы дегенде мұны жан ұшырып болыстыкіне әкелген. Содан бері көз алдынан әкесін жабыла сабаған, долданып құтырған қоқыштар, сәрсендер, жуан-жуан жақсы киімді, боқтығы күшті үлкендер кетпейді. Бетінен қан сорғалап, сұп-сұр болып дірілдеп тұрған әкесін көреді. Алғашқы күндер ылғи түсінен шошып оянып жүрді. Бақтығұл баласына қарап үндемей томсарып, көп-көп уақытта ойланып келіп, бір күні кешке «Сейтжан, бергелші» деп шақырып алып, бетінен иіскеді. «Қалқатайым, оқу оқы, алақа қазан басыңды алма, сені бірдеңеге жеткізсе сол жеткізет, әйтпесе көремісің, міне менің не болғанымды» дегенде, бала тағы да жылап жіберді. «Кінәлі сен емессің, саған тиген олар» деп, содан әрі тықылып сөйлей алмады. Мұны оқытқан тұтқын орыс бұйра жүрен сақалды, бұйра шашты, көзіне көзілдір киген отыздар шамасындағы адам еді. Оны Бақтығұл орыста да мұндай кішіпейіл, садаған кетейін жанашыры бар адам болады екен деп, өз тілінде сейітке ғана ұғындырып, алғыспен мақтай беретін. Оның атын өзінің тілімен Апанас қойып алған. Апанас сейітке оқу ғана оқытпайды, суретті кітаптар көрсетіп, абақтының қорасына алып шығып, кейде баламен бірге жүгіріп еліктіріп, ойнақта салады. Сөйте жүріп, бір кезде сейіттен ойда жоқ бір сөз сұрап, «Сейітка, қалай, сен ауылды сағынады ма?» деп еді. Сейіт, «Жоқ» деді. «Неге, абақты жақсы ма?» дегенде, сейіт шынымен Апанастың ашық көк көзіне барынша шынын айта, қадала қарап, «Ауылдан абақты жақсы» деді. Соны естіген Бақтығұл, «Алда, айналайын, көз жанарымай» деп, үнсіз жылап жіберді де, аунап түсті. Апанас болса сейітті жерден жұлып көтеріп алып, құшақтап бауырына басты. Кітап оқып жатқан көрші орыс ақсақал қартқа қарап, «Не дейді мына сейіт? Өмірден абақты артық» дейді. «Ой, бишара балақай, мынау абақты ауылдан, өмірден артық болғанда саған ол өмір, ол ауыл қандай суық, сұмдық болған екен. Соны білдірдің ау» деп өңі бұзылып. Оқуға ұғымды, ерекше талапты момын қара бала болашақ заманның белгісіз бір жарығына осы абақты ішінде сенген көңілмен күн санап ер жетіп келе жатты. Белгілі әдебиет танушы ғалым, академик Рымғали Нұрғали «Қараш-қараш» оқиғасы ойдан алынбаған. Әдебиетшілер повестке арқау болған Тұрар Рысқұловтың әкесінің басынан өткен оқиға екенін дұрыс айтады. Географиялық
атаулар сәл өзгерген, адам аттарында өзгеріс бар. Мұнда күрескер бар. Мұндағы атылған оқ ғазизалардың кегі. Бақтығыл санасындағы психологиялық құбылыстарды саналық эволюцияны көреміз деп пікірін білдірген. Міне, бүгінгі бағдарламамыз осымен тамам. Келесі кездескенше кітап оқиық.